Қыздар, енді бауыр тортын дайындауға қажетті заттарды мен айта кетейін. Мынау қойдың бауыры. Мен қазір ұсақты бөлшектеп кесіп қойдым. Бұны мен ет тартқыштан өткізетін боламын. 2 пияз, дәмдеуіштер о қара бұрыш қосам мен. Және 2 жұмыртқа, сүт, ұн, тұз және ас содасы, сұйық май. Мынау сәбіз, петрушка, чеснок және майонез бар. Мен майонезді ұмытып кетіппін. Майонезбен сәндеуіне керек. Ал қыздар, кеттік дайындауға. Қыздар, енді мен бауырымды ет тартқыштан өткізіп алдым. Ет тартқышыма пышағына өте көзі майда пышақты салып тартып алдым. Енді бауыр тортымызды жасауға кірісейік. Қыздар, бұл өте ерекше дәмді торт қой. Қазір мен бісміллах деп бір бокал сүтімді толтырмай құйып аламын. Кезекпен кезек ұнды қасықпен 1 қасық, 2 толтыра отырып 3, 4, 5 ас қасық ұн салып алдым. Және 2 ас қасық сұйық май. Ас содасы шай қасықты толтырмай саламыз. Шай қасықпен. Дәмдеуіштердің бәрі қалауларыңызша. Мен қара бұрыш қана салдым. Тұзды да қалауларыңызша саласыздар. Енді осы құрамына кіретін заттардың бәрін салып алғаннан кейін жақсылап араластырып аламыз. Қыздар, 2 жұмыртқаны да салып алдым. Осындай венчиктің көмегімен енді бір келкі массаға түскенше осылай жақсылап араластырып аламыз. Қыздар, табамызды қыздырып қойдым. Алғашында табаны майлап алуымыз керек. Қыздар, осындай 2 шетін қызартып ала бересіздер. Қыздар, бауырдан блинімді пісіріп болдым. 16 дана шықты, осындай әдемі. Енді осыны торт қып жинақтай бастаймыз. Кетті қыздар. Қыздар, енді бауыр тортымыздың ішіне салатын салмасын дайындаймыз. Мен табаны қыздырып азғантай күнбағыс майын құйдым. Енді ұсақтап туралған пиязымызды салып, ең бірінші қуырып аламыз. Осылай алдымен қуырып аламыз пиязымызды. Пиязымызды жұмсарғанша қуырып алдым. Енді сәбізімізді қуырамыз. Бісміллах деп салайық. Енді кішкене сәбізіміз жұмсарғанша қуырамыз. Ал қыздар, кеттік бауыр тортымызды жинауға. Ең алдымен ыдысымызға аздап майонезді жағып аламыз. Майонездің ішіне мен чеснокты қосып араластырып алдым. Енді бісміллах деп бір-бірден көчелерімізді салып, ең бірінші майонез, мен сәбіздерімді де қуырып дайындап алдым. Аз тұз сеуіп, қара бұрышты да сеуіп алдым. Қыздар, мен енді бетіне жұмыртқаны теркадан өткізіп алдым. Күштен бетіне петрушкамен осылай сәндеп қойдым. Қараңыздар.
міне сондай әдемі дастарханның гүлі десек те болады. Осылай жасап көріңіздер.